Ассаламу алейкум, ардақты ағай. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Педофилден зардап шеккен 5 жасар бүлдіршінге ота жасалды. Осымен 3-ші күн жансақтау бөлімінде жатқан баланың жағдайы қалыпты. Қарағанды Теміртау бағытындағы тас жол тек келер жылы ғана пайдалануға беріледі. Құрылысы тұралап қалған маңызды жол торабының бірқатар мәселелері туралы толығырақ бүгінгі жаңалықтарымызда. Қарағандыда Орта Азия көлемінде теңдесі жоқ автокөлік қалдықтарын қайта өңдеу зауыты өз жұмысын бастады. Педофилден зардап шеккен 5 жасар бүлдіршінге ота жасалды. Осымен 3-ші күн жансақтау бөлімінде жатқан баланың жағдайы қалыпты. Дегенмен де ақ халаттылар әлі 2 операцияның жүргізілетіндігін айтады. Әріптесім Мейрамгүл Салқынбаева тәулік бойы 50 жастағы азаматтан қорлық көрген кішкентай қыздың анасымен тілдесіп көрген еді. 5 жасар қызымен Қарағанды облыстық балалар ауруханасында жатқан Гүлбану бізбен телефон арқылы сөйлесуге келісті. Сөзінше, бүлдіршіннің жағдайы жақсарып барады. Күні кеше тоқ ішегіне жасаған отадан кейін есін жиған бала әлі 4 күндей жансақтау бөлімінде жатады. 4 баланың анасы қыздың есін біліп, адамдармен сөйлесетінін айтады. Жағдай енді обезболивающимен жатыр негізі. 3-4 күнде реанимацияда жатады, сосын палатаға шығарады шығар уже. Есін біледі, аха, сөйлеп жатыр. Тәулік бойы пәтерінде ұстаған педофилден әбден шошынып қалған бүлдіршінге тағы 2 ота жасалады екен. Дәрігерлер оның күйзеліске түскенін айтады. Бізге 5 жасар қыз Жезқазған қалалық ауруханасынан келіп түсті, бірақ өзі Сатпаев қаласының тұрғыны. Балан жағдайы ауыр, бірақ қалыпты. Барлық ем шаралар жасалып жатыр. Ал баланы зорлағанын мізбақпастан мойындаған 50 жастағы азаматқа 2 айға түрмеге қамау бұлтартпау шарасы қолданды. Яғни ол тергеу амалдары барысында абақтыда отырады. Күдіктіні соққыға жыққан сержант болса пәтерін кепілге қойып темір тордан кеше босатылды. Оран, онда мен халыққа айтайын, бітті сен шықтың. 4 балалы отбасы 5 жасар қыздарын биыл мектепке береміз деп жоспарлағандарын айтады. Тіпті алғашқы қоңырауға дайындалып арнайы киім де сатып алған көрінеді. Бірақ осыдан 4 күн бұрын болған оқиға бар армандарын тасталқан етті. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 3 жыл бұрын жоспарланған Қарағанды Теміртау бағытындағы тас жол құрылысын толығымен аяқтау тағы бір жылға шегерілуі мүмкін. Облыстық маңыздағы жол торабы тек 2018 жылы толық аяқталады деп күтілуде. Тұралап қалған жол құрылысы жайлы толығырақ келесі бейне материалдан көре аласыздар. Қарағанды мен Теміртау аралығын жалғап тұрған тас жол жоспар бойынша ағымдағы жылдың 1-ші желтоқсанында пайдалануға берілуі тиіс болған. Бірақ мердігер компания өкілдері бұл уақыт аралығында құрылысты аяқтау мүмкін емес дейді. Біз салып жатқан жолды салу технологиясы бойынша төселген материалдар біршама уақыт тұру керек. Бастапқыда 3 жыл деген асығыс жасайтын болсақ, келер жылға дейін жол құртыла бастайды. Мердігер компания мамандары уақыттың аздығымен қоса жол өтетін кейбір жер телімдеріне қатысты бірқатар мәселелердің туындағанын айтады. Біз салып жатқан жол кесіп өтетін кейбір жер телімдері қазавтожолдың иелігіне өтпеген. Бұл жерлер орман шаруашылығына қарай. Ол жерлерді алу үшін де көп жұмыстар атқарылу керек. Оның қашан аяқталары да белгісіз. Уақыттың тығыздығымен басқа да кедергілерге қарамастан мердігер компания жолдағы қозғалысты жыл аяғына дейін қалыпқа келтіреміз деп отыр. Естеріңізге сала кетейік, Қарағанды Теміртау тас жолын күрделі жөндеуден өткізу 2014 жылы мақұлданып, құрылыс жұмыстары 2017 жылы аяқталуы тиіс. 4 ай бұрын құрылысы басталған жолдың қазіргі таңда жартысына жуығы аяқталған. Маңызды жол торабының құрылысында қазір Сейсер Дәулет Дорыстрой компаниялары мен Рязанов атындағы көпір салушы 25-ші жасақ жұмыс жасауда. Ал күніне 20 мыңнан аса көлік өтетін бұл аумақтағы жол құрылысының аяқталу мерзімін шенеуніктер мен мердігер компания өкілдері нақты айта алмады. Осы ақпаратты дайындалу барысында біз Қазавтожол акционерлік қоғамының Қарағанды облыстық филиалына жол құрылысына қатысты сұраныс хат жолдаған болатынбыз. Ресми жауап алғаннан кейін қажетті ақпаратты міндетті түрде жариялайтын боламыз. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Орта Азия көлемінде теңдесі жоқ автокөлік қалдықтарын қайта өңдеу зауыты өз жұмысын бастады. Қазақстандықтардың көпшілігі ескірген көлік жүргізгендіктен қоршаған ортаға зиян келтіруде. Еуропаның озық мемлекеттері ескі автокөліктерді өңдеуден қыруар пайда көріп отыр. Бұған дейін елімізде жарамсыз көліктерге лайықты қаржы берілмеген. Енді Қарағандыда көліктерді қайта өңдейтін зауыт іске қосылып, халыққа да мемлекетке де пайда келтірмек.
қаламыздағы сарырқа арна экономикалық аймағында істен шыққан автокөліктерді қайта өңдейтін рестайлинг компания зауытының бірінші кезеңі іске қосылды. Қазақстанда айтпағанда Орта Азия елдерінде аналогы жоқ. Аталмыш кәсіпорынның ашылу салтанатына инвестиция және даму министрлігі мен энергетика министрліктерінің вице-министрлері және Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов қатысты. Бұл жобаға үлкен мамандар, жоғары білімді, білікті мамандар керек. Біздің Қарағанды облысындағы үлкен жоғары технологиялардың дамуын алғашқы қатарында болғандықтан, бұл жағынан, бұл завод үшін маман жағынан, жергілік мамандар жағынан проблем болмайды деп ойлаймын. Жаңа зауыт индустрия 4.0 және сандық технология стандарттарына сай заманауи италиялық қондырғылармен жабдықталған кешеннің барлық жұмысын компьютерлік жүйе бақылайды. Италияның өндіруші компаниясы шығарған құрылғы тозығы жеткен көліктерді қайта өңдейді. Алғашқы жұмыстарымыз операторға байланысты. Келешекте автокөліктерді өндеуге қызығушылығы бар және осы салада жұмыс істейтін жекеменшік мекемелермен әріптестік орнатып, қызметімізді арттырамыз. Ол жұмыстар бәрімізге де пайдалы болуы тиіс. Энергетика вице-министрінің пікірінше, дәл осындай заманауи құрылғыны бүгінгі таңда АҚШ, Еуропаның басқа да елдерінде кеңінен қолданылады. Бұл кәсіпорында кез келген адам ескі көліктерді тапсырып, жаңа көліктерді сатып алуға 150 мыңнан 315 мыңға дейін сертификат ала алады. Зауытта көліктер арнайы құрылғылармен престеліп, ұсақ қалдықтарға бөлінеді. Ал қалдықтан алынған түсті қара металл қорытпасы аймақтағы мыс қорыту кәсіпорнына жеткізіледі. Екінші кезеңінде ескі автомобильдердің пайдаланған шыққан автомобильдердің ескі көліктері жаңадан өмірге жол алады деп есептеп, сондықтан бұл бизнес болғасын ол келешекте өзін-өзін өтейтін жақсы табысқа келетін бизнес болатынына біз сенеміз. Жалпы құны шамамен 3,5 миллиард теңге тұратын зауыттың әзірге бірінші кезеңі ғана іске қосылды. Кешеннің құрылысын осы жылдың 90 айында аяқтау жоспарланған. Екінші кезең аясында пиролиздеу қондырғыларын орнатып, өңдеу мүмкіндігін 98%-ға жеткізу көзделуде. Жаңабек Нарып, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облысының басшысы Ерлан Қошанов әкімдер рейтингісінің үздік үштігіне енді. Мамыр айында ашылған министрлер мен әкімдерге дауыс беру жобасында Ерлан Қошановқа 24 мың адам дауыс берген. Нәтижесінде біздің аймақтың басшысы ең белсенді әкім санатында екінші орынға тұрақтап отыр. Қоғамдық дауыс беруде көш бастаған Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек пен Шымкент қаласының әкімі Ғабдолла Әбдірахманов болған еді. Ал онлайн рейтингтегі жағдай мүлдем басқа. Қарағанды облысының тізгінін ұстағанына 4 ай ғана болса да Ерлан Қошанов халықтың ерекше құрметіне ие болып үлгерген. Орталық аймақтың тізгінін дәл су тасқыны мезгілінде алған ол төтенше жағдай кезеңінде де ұтқыр шешімдерімен көзге түскен болатын. Келді ма ана комиссия мүшелері қарады ма? Көрсеттіңіз ба бәрін? Енді алаңдамаңыз, барлық шығынның бәрін өтеп береміз. Енді табиғаттың апаты ғой оны. Бір ғана уәде берем, біз осы ауылды, осы апатты жағдай болмауға мүмкіндік жасаймыз. Көшіреміз бе, немесе сіздерді тоғаммен қорғаймыз ба? Ол мен өзім жаңа қызметке келіп жатырмын. Бір ай болды. Сондықтан бірінші мен осы ауылға екінші келіп тұрмын. Сіздер арада су алып кеткенде де мен келіп ауылда шығып жоқ. Мен осы жерді аралап жүрдім. Мынаның бәрі судың астында жатыр. Міне сондықтан да қазір зерттеп жатырмыз. Сіздер шыдаңыздар. Біз өзіміз оның бір шешімін табамыз. Тағы айта кететін бір жайт сөзден көріске бері Ерлан Жақанұлы соңғы жылдары көш соңында қалып келе жатқан Шахтер футбол клубының мәселесінде бір жақ еткен. Нәтижесінде жаттықтырушылары мен басшылығы жаңарған кеншілер командасы турнир кестесіндегі 11-ден 7-ші орынға дейін көтеріліп отыр. Көптен бері қордаланып келе жатқан жол жөндеу ісіне де белсене кіріскен аймақ басшысы сапасы жұмыс жасайтын мердігер компаниялар да қатаң сынға алған. Все дороги вы делаете, так? Демпингуют. Прям все дороги, но в основном. Айта кетейік, әкімдік қызметі басталғаннан қоғамдық көліктердің мәселесін бір жолға қойып, жылына 10 аула емес 100 аула салу керектігін айтқан осы Қарағанды облысының әкімі болатын. Сондай халыққа аса қажетті мектеп, балабақша, аулаларды абаттандыру ісінде ерекше көзге түскен Ерлан Қошанов осындай белсенділік үшін рейтингтің үздік үштігінен орын алып отыр.
Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал осыдан 2 ай бұрын Экспо 2017 халықаралық көрмесіне аттанған 54-51 әскери бөлімінің сарбазары қаламызға оралды. Бүкіл әлем көз тіккен шараның қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін қызмет еткен 400-ге жуық сарбазды салтанатты түрде қарсы алды. Қоғамдық қауіпсіздік пен қонақтардың тыныштығын қадағалаған қарағандылық сарбаздар өздеріне жүктелген тапсырманы абыроймен атқарып келді. Тәртіп сақшылары іссапарғаттан бас бұрын қатаң іріктеуден өткен болатын. Шет тілін меңгерген психологиялық қысымға төтеп беруден ең үздік деп танылғандар ғана көрмеге аттанып, еліміздің тарихындағы ең ауқымды шарада қызмет жасады. Ұлттық ұлан әскери бөлімінің жауынгерлерінің көмегімен 200-ден астам әкімшілік тәртіп бұзушылық және де 25 қылмыстық құқық бұзушылық анықталды. Өзінің ерекше еңбегімен көзге түскен сарбаздардың бірі Ерсін Жамаш. Мерзімді әскер борышын өтеуші көрме аумағына есірткі алып кірген азаматты анықтап қолға түсірген. Екі ай бұрын бізді таңдағанда анағұрлым жақсы дайындалған сарбаздарды іріктеп алды. Ішінен сол Астана қаласында Экспо көрмесі өздеріңізде көрген боласыздар. Ашылуын сол жерде біз болдық, қауіпсіздікті қамтамасыз еттік. Атап айтатын болсам, 296 бапқа жататын есірткі заттарын тұтынатын адамдарды көп біз қолға сүрдік. Экспо 2017 халықаралық көрмесіне 54-51 әскери бөлімнен 280 сарбаз аттанды. Екі ай бойы қоғамдық тәртіп сақшылары Астана қаласының тұрғындары мен қонақтарының тыныштығын қамтамасыз етті. Жақсы нәтиже үшін 54-51 әскери бөлімінің жауынгерлеріне аймағымыздың полиция қызметкерлерінен бағалы сыйлықтар тарту етілді. Сондай-ақ ардагерлер тарапынан түрлі мадақтауларға да ие болды. Жүрген болатынбыз. Бұлар енді ойда-ойда екі айдың ішінде әскери бөлімнің ұлан сарбаздары жақсы жоғарғы баға алып, жоғарғы сапасыменен алдына қойған жаңағы әскери қолбасшының бұйрығын атқарып, аман есен осы бүгін келіп отыр. Соларды біз бүгін құттықтап, осында әскери қолбасшысы, орталық Қазақстанның әскери бөлім командирлері бүгін марапаттап, соған бізге бірге соларға бізде ортақ болып отырмыз. Ұлттық ұлан гвардиясының сарбаздарынан бөрек арнайы дайындалған бүркіт отрядта қоғамдық тыныштықты қамтамасыз етуге аттанған болатын. Алайда бүркіт сақшылары көрме аяқталғанға дейін елордамыз Астанада қалады. Ал белсенділік танытып мадақтауға ие болған сарбаздар 10 күндік демалыс алады. Сондай-ақ қоғамдық тәртіпті сақтады деген төс белгісімен 10 сарбаз марапатталды. Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал азаматтық бастамалар акциясына тура бір күн уақыт қалды. Аймақтың дамуына бағытталған кез келген пікір еленетін бұл шара барысында халықтың жобалары рухани жаңғыру бағдарлама аясындағы жоспарға енгізіледі. Облыс тарихында алғаш рет өткізіліп отырған бірегей акция 28 шілде күні 10 мен 16.00 аралығында Қарағанды қаласы Гоголь көшесі 31-204 кенсе мекен жайында өтеді. Естеріңізге сала кетейік, елбасының рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру бағытында қолға алынған бұл акция бұқараның жоспарын жүзеге асыруға мүмкіндік беріп отыр. Сіздер ұсынған жобалар мұқият тыңдалып, үздігі аймағымыздың даму бағытында қолданылатын болады. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.